Жастардан жәрдем, қуаңшылықтан зардап шегіп отырған аралдағы ағайынға көмек қолын созу мақсатында қызылордалық белсенділер шөп өруға білек сыбана кірісіп кетті. Қала іргесіндегі шаруашылықтардың бірінде болып келген тілші бейнематериалында толығырақ. Қазіргі таңда мал азығы өңір үшін өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Тығырықтан шығудың жалғыз жолы қолдан келгенше жемшөп жинап, солтүстік өңірге жіберту. Осы орайда қала жастары Қаралытөбе елді мекеніне келіп, жайқалып тұрған қамысты оруда. Бізде қауқарымыз жеткенше қолғабыс етудеміз. Облыстық жастар ресурстық орталығы бастаған егеске жастар құрал сайман түгендеп, сақадай сай келіпті. Күріштік маңындағы атыздарға бөлінген еркілер арасында орақты алғаш рет ұстағандар да бар. Дейтұрғанмен қол күшін қажет ететін шаруаға бар ынта ықыласымен кірісіп кетті. Олар жинаған шөптерін төрт түліктің жем азығынан тарығып отырған өңірге жібермек. Арал қаласында болып жатқан жағдайларға байланысты Қызылорда қалалық жасыл ел еңбек жасағының сарбаздары осы егеске жұмыла барлығы жұмыс жасауда. Жалпы бүгін осы игі істе 60-70 жоқ адамдар жұмылдырылған. Су тапшылығы мәселесінен аса үлкен қиыншылықтарды басынан өткеріп жатқан Арал, Қазалы аудандарындағы халыққа, ондағы жерлестерімізге, отандастарымызға гуманитарлық көмек жолдау мақсатында жем-шөппен қамтамасыз етуге, соны жеткізуге арналған облыстық жастар ресурстық орталығы бастаған жастардан жәрдем атты акцияға Қаралытөбе ауылдық округындағы егістік алқабына келіп отырмыз. Бұл жерде өз еркіменен Арал халқына жәрдем еткісі келетін облыстың еріктілері, жасыл ел еңбек жасақтарының сарбаздары, қаламгерлер, жас белсенділер, жас отан жастар қанатына қалалық облыстық филиалының еріктілері және журналистер қатысып жатыр. Алдағы уақытта енді аз болсын, көп болсын мүмкіндігі келгенше жинаған шөптерді кәсіпкерлерден, азаматтардан беріліп жатқан бау шөптерменен бірлесіп үлкен керуен қылып алдағы уақытта жолдау жоспарда тұр. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Аймақ жастарының бұл қарекеті қуаншылықтан шығынсыз шығуға септігін тигізсе екен. Айгерім Алиева, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.